осы осы Қазақстанда жүрген бойынша чемпион болған премия чемпион болды Арман досымыз әлі мен қазір М1-де настоящий чемпион болып тұрмын. Өте қуаныштымын. Осы белбеу үшін UFC-ден бастағаныңыз десіп жатырмыз. Иә, UFC-ден бастағанға тура келді. Соның үшін енді Құдай қаласа декретін қорғап осы белбеуге өткізу ойымыз бар. Жалпы жаңағы жекпе-жек туралы толығырақ айтасыз. Жалпы тактика қалай болды? Бірінші раундта не ету керек еді? Қалай үйренді? Тактика бізде шығып жеңу, осы тактика бізде, басқа тактика жоқ. Қанша дегенмен күрес деген әдетте оң жамбасына келіп жатады ғой әркімнің. Біз әрдайым дайындаламыз бәріне бейде. Күрестен де стойкасына бәрі жерде дайындығымыз күшті деп ойлаймын. Бұдан былай одан да күшті төбелесуге күшті шығу бойларды көрсетуге қажет шығар. Бүгін жалпы трибуна сіз үшін жақсы қолдау көрсетті жанкүйерлерге. Жанкүйерлерге бәріңізге үлкен рахмет. Осы Қазақстанның жақсы қолдап қолдайды. Бізде Қазақстанда чемпиондарды, бәрі спортшыларды үлкен рахмет бәріңізге. Мерекемен қолдап қуаттаңыздар. Бұдан да биіктіктерге биіктіктерінен біз де көріне білейік, сіздер де көріне білейік. Шавкат, алдыңғы уақытта үлкен деңгейге жетуге барамын дедің. Болашақта жоспарың қандай болып тұр? Болашақта осы поездті қорғап, осыдан кейін UFC-ге бару ойым бар, Құдай қаласа. Қолымнан келгенін істеймін. Сен жаңа бір сөзіңді айтып қалдың халық алдында, бізде қолдау жоқ, қарсылық жоқ, қарсылық бар дедің деп. Бізде осы 24 сағат бойынша осы тренировка жасаймыз десек те болады. Біздің жұмысымыз осы енді.